Қайырлы таң, құрметті көрермен, тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары. Сіздермен Сағыныш Әбікей. Бес әлеуметтік бастама Қазақстанды дамудың даңғыл жолына жетелейді. Қытай сыртқы істер министрінің ресми өкілі Лу Кан арнайы баспасөз мәслихатында осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, Қытай мен Қазақстан тату көрші және барлық сала бойынша әріптестік орнатқан стратегиялық серіктестер. Соңғы жылдары екі елдің көшбасшылары төраға Си Цзиньпин мен президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығында қос тарап сәтті және нәтижелі жобаларды жүзеге асыруда. Екі ел басшыларының мақсаты өз халқының тұрмысын жақсарту, дейді Лу Кан. Қытай тарабы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың әлеуметтік бастамаларын қолдайды. Бұл идеяның Қазақстан халқының өмірін жақсартуға септігін тигізетініне кәміл сенеміз. Біз екі ел арасындағы қарым-қатынастың қазіргі деңгейіне разымыз. Стратегиялық тұрғыда басшылық жасайтын көшбасшыларымыздың арқасында Қытай мен Қазақстан арасындағы байланыс одан әрі дами түседі. Германиядағы христиан-демократиялық, христиан-социалистік және социал-демократиялық партиясының жетекшілері бірлесіп, жаңа үкімет жасақтауға мүмкіндік беретін коалиция құру туралы келісімге қол қойды. Енді 14 наурызда Бундестаг канцлер сайлау рәсімін өткізеді. Қазір бұл коалиция парламенттегі 709 мандаттың 399-на ие. Сондықтан федералды республиканың канцлері ретінде Ангела Меркельдің сайланатыны қазірдің өзінде айдан анық. Осыдан кейін президент заңды канцлер мен үкіметтің жаңа мүшелеріне тағайындалу туралы грамоталарын тапсырады. Осылайша министрлер кабинеті жарты жылға жуық уақыттан кейін ресми түрде жұмысын бастайды. Өз кезегінде Ангела Меркель жаңа үкімет Еуропаның тұтастығын сақтап, оның Ресей, Қытай, ақыш және өзге де мемлекеттермен қатынасын жақсарту бағытында жұмыс істейтінін атап өтті. Парламент сайлауының болғанына 6 айдай уақыт өтті. Сайлаушылар барлық партияларға дауыс беріп, еліміздің болашағына жауаптыларды таңдады. Енді халықтың сол үмітін ақтайтын уақыт жетті. Бүгін оны нық сеніммен айталамыз. Жедел жәрдем қызметі енді шақыртуға жылдам жетуі қажет. Бұндай өзгеріс елдегі денсаулық сақтау саласын реформалау кезінде енгізілді. Жаңа жылдыққа сәйкес шақыртуларда 4 санатқа бөлінді. Оның алғашқы үшеуі шұғыл түрде көмек беруді қарастырса, соңғысы созылмалы аурулар. Тағы айта кету керек, барлық өңірлердегі жедел жәрдем бөлімшелері бірыңғай облыстыққа біріктірілді. Әр көлікке GPS трекер орнатылған. Оның арқасында диспетчер шақырту түскен жерге қай бригада жақын орналасқанын көріп, мекенжайға сол дәрігерлерді жібере алады. Бұл өзгеріс жедел жәрдем қызметі жұмысын жеңілдетуге бағытталған. Бұдан бөлек жедел жәрдем қызметінің фельдшерлері халықаралық стандарттар бойынша оқытылып жатыр. Екі жыл бұрын қолға алынған шараның арқасында науқастарды ауруханаға жеткізгенге дейін сәтті реанимациялау көрсеткіші 40%-ға жетті. Бұрын ол 30 ғана болатын. Халықаралық стандарттар бойынша оқытуды бізде халықаралық ассоциация сертификаты бар тренерлер мен инструкторлар өткізіледі. Олар жаңағы сіз айтқандай өңірлерде Қазақстан Республикасының өңірлерінде бұл инструкторлар, тренерлер сол өңірге барып оқытады. Стандарттарды оқыту негізінен стационарға дейінгі өлімді алдын алуға бағытталған. Өткен жылы Маңғыстау облысында мемлекеттік қызметшілердің әдеп жөніндегі комиссиясы лауазымды тұлғаларға қарсы тәртіптік сипаттағы 46 істі қарады. Осы істердің 24-іне мемлекеттік қызметшілерді жауапқа тарту жөнінде ұсыныс берілді. Мемлекеттік сатып алу, тұрғын үй беру мен жер қатынастары салаларына байланысты заң бұзушылықтар жиі анықталған. Бұдан бөлек бір шенеунікке мас күйінде көлік жүргізгені үшін қатаң сөгіс берілсе, тағы бірі бағынышты жұмысшымен дөрекі сөйлескені үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Бұл жерде әдеп жөніндегі кеңестер тек қана мемлекеттік қызметшілерге тәртіптік жаза қолдану бағытында емес, сонымен қатар олардың құқықтарын қорғау бағытында олардың тарапынан заңбұзушылықтар дәлелденбесе келіп түскен материалды оларға қатысты тәртіптіктер істер қысқартылуға да жатқан жағдайлар жермегі жағдай тіркелген.
Қарағанды облысының Бұхар Жырау ауданына қарасты Көкпекті ауылындағы орта мектепте екі оқушы жарақат алды. Сабақ үстінде сыныптың төбесінен сылақ құлап, тура бастарына түскен. Абырой болғанда жарақат ауыр емес, дер кезінде дәрігерлік көмек көрсетіліп, балалар үйлеріне қайтарылды. Жалпы бұл білім ошағы өткен ғасырдың 60-шы жылдары салынған. Содан бері мектеп әкімшілігі жыл сайын тек ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізумен ғана шектеліп келеді екен. Жылда біз өтініш береміз мектептің ремонтына. Биылғы жылды білім жылы деп айтып жатыр қой, соған байланысты бізге мектепке комиссия келген, комиссия қарап тексеріп кеткен. Енді оның қорытындысы әрине аудандық білім бөлімінде қарастырылды. Жалпы ремонт енді болашақта болады, биылғы жазда болып қалатын шығар. Ақмола облысының Шортанды ауданында 28 адам астан уланды. Олар осыдан 5 күн бұрын аудан орталығындағы дәмханалардың бірінде еске алу асында бірге болған. Алдын ала болжам бойынша зардап шеккен адамдар асылған еттен уланған болу мүмкін. Себебі жиынға келген ет бір күн бұрын әзірленіп, түні бойы антисанитариялық жағдайда үй температурасында сақталған екен. Уланған адамдардың көбісі Шортанды ауданынан болса, қалғандары Астрахан ауданы мен Астана қаласынан келгендер. Алайда олардың тек 15 ғана өз беттерінше дәрігерге жүгінсе, қалғандарын мамандар арнайы тексеріс барысында анықтаған. Қазір оқиға орнында зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. 58 науқасының қазір ауыр жағдайда жатқан ешкім жоқ. Барлығы жеңіл жағдайда түсті. Барлық науқастардың шағымдары етті қабылдауға байланысты болып табылғандықтан біз жаңағы етті пісіру, оны қайда сақтау, қоғамдық тамақтан орнына қалай әкелінді, сынамалар алынды, кім кінәлі деп айту ерте. Зерттеу нәтижелесі бәрін көрсетеді. Петропавл қаласында кәсіпкерлер мүмкіндігі шектеулі жанның мәселесін шешіп берді. Олар Шамиль Ризвановтың бұйымтайы бойынша көп қабатты тұрғын үйдің кіре берісіне пандус орнатты. Бірінші топтағы мүгедек балалық шағынан арбаға таңылған, өмір бойы далаға балдақпен шығып жүрген ол 2016 жылы жамбас буынын сындырып, төрт қабырғаға қамалып қалған еді. Екінші қабатта тұратын ол енді сыртқа емін еркін кіріп шығады. Үйімнің жанында дүңгіршегім бар. Жерді жалғалып, аяқ киім жөндеп жүрдім. Жамбас буыным сынғасын үйден шыға алмай қалдым. Жұмыссыз, шаршадым. Енді кәсібіме қайта кірісемін. Стамбулда қазақ диаспорасының қолдауымен жарық көретін «Қазақ елі» журналы кезекті санын Қазақстанның халық жазушысы Шерхан Мұртазаның шығармашылығын арнады. Онда қаламгердің өмір баянына қысқаша шолу жасалып, туындылары жайлы жан-жақты мағлұмат берілген. Әсіресе оқырман қауым Шерхан Мұртазаның түрік тіліне аударылған «Ай мен Айша» атты романымен танысуға мүмкіндік алып отыр. Өйткені түркиялық жазушы Емрулах Өздемир түркіге ортақ туынды мақаласында тұтас бір дәуірді сол дәуірде өмір сүрген қалың халықтың өмірін арқалаған шығармадан ерекше әсерленгенін айтады. Атап өту керек, түбі бір түркі жұртын Қазақстан тарихы, мәдениеті мен тұрмыс салтын насихаттайтын «Қазақ елі» журналы былтырдан бері қазақ-түрік тілдерінде жарық көріп келеді. Басылым Түркия және Қазақстан мен Қатар Еуропаның 8 мемлекетіне таралады. Шерхан Мұртаза ағамыздың шығартқан кітаптары осы жылдың ішінде түрік тіліне аударылып шықты. Журналдың басқы мақсаты да Қазақстанда білінген қазақтың ұлы тұлғалары ретінде үлкен кісілерін осы жерде Түркияда тұрған 80 миллионнан асқан түрк халқына таныту, 8 мемлекетке таратылуының себебі де Еуропаға жіберіп отырмыз. Әзірге ақпараттар легі осында. Жаңалықтарды хабар нүкте кезет сайтынан да көре аласыздар. Ал сағат 9:00-де орыс тіліндегі жаңалықтарды жіберіп алмаңыздар. Әріптесім Ботагөз Сарғылова жүргізеді. Бас арна қосулы болсын.